Ассаламу алейкум, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қаламыздағы ұлттық ұлан әскери бөлімінде сарбас қаза тапты. 22 жастағы жігіт Урал маркалы ауыр әскери жүк техникасымен оның тіркемесінің ортасында қысылып қалып, алған жарақаттарынан көз жұмды. Қарағанды облысындағы бүтін бір ауыл халқы қорадағы малдарынан айырылуы мүмкін. Өйткені 150 бас мал жайылымға шыға алмай отыр. Енді мені көріп тұрсаң не жейді? Таңертең отырып береді бір ведро, кешке бір ведро отырып береді. Халықтың жағдайы мәз емес. Биылғы жылы білім саласында қандай өзгерістер болады? Жаңа оқу жылынан қандай жаңалық күтеміз? Тамыз мәслихатында өңірдегі білім беру қызметінің жай-күйі талқыланды. Қаламыздағы ұлттық ұлан әскери бөлімінде сарбас қаза тапты. Әскерге Шымкент қаласынан шақыртылған 1995 жылғы Перметов Тимур Фахрудинұлы Урал маркалы ауыр әскери жүк техникасы мен оның тіркемесінің ортасында қысылып қалып, алған жарақаттарынан көз жұмды. Қайғылы оқиға 54-51 әскери бөлімінде бүгін таңғы 8:30 шамасында орын алған. Оқыс оқиға бүгін сағат 7-лер шамасында 54-51 әскери бөлімінде орын алған. Жоспарлы ұрысқа дайындық шараларынан қайтып оралған Тимур Перметов өз тізгіндеген Орал жүк көлігін бөлімшеге кіргізіп тіркемесін ағытады. Бірақ өрге қойылған тіркеме тежегіші істен шығып, салдарынан сарбас қос техниканың арасында қысылып қалған. Ауыр жарақат алған қатардағы жауынгерге әріптестері алғашқы көмек көрсетіп ауруханаға жеткізген. Бірақ ашық бас сүйек жарақатын алған Тимур есін жимастан көз жұмады. Қазіргі таңда аталған іс бойынша құзырлы органдар қызметтік тексеріс жұмыстарын бастап кетті. Ал осы күз айында еліне оралуы тиіс Тимурдың денесі бүгін Шымкентке жөнелтіледі. Қапыда кенжесінен айырылған әулетке орталық өңірлік қолбасшылығының тарапынан материалдық көмек көрсетілетін болады. Облысымызда бүтін бір ауыл халқы қорадағы малдарынан айырылуы мүмкін. Өйткені 150 бас малы жайылымға шыға алмай отыр. Бұған дейін жайылған өріске әрі қаралар жол бойына қойылған қоршаулардан өте алмайды екен. Оның үстіне төрт түліктің өтуіне рұқсат етілген белгіні шенеуніктер қоюды ұмытып кеткендерін айтады. Ірі қараларға өтуге рұқсат берілген белгі дәл осы жолда болған, бірақ осыдан жарты жыл бұрын республикалық маңызы бар жолдың құрылысы басталғанда белгі алынып темір қоршаулар орнатылған. Енді осының кесірінен малдар қазір жаппай арықтап жатыр, өйткені 12 сағат бойы ірі қаралар шөп жемей, суды да ішпейді екен. Ол аздай тұрғындардың сөзінше сиырлардың сүт беру қарқыны да төмендеген. Халық бұған дейін күніне 20 литр сүт берген сиырлардан қазір 7 литрдің өзі әрең шығады дейді. Мал асырап жан бағып отырған тұрғындар шығынға бататын түріміз бар деп зар илеп отыр. Енді мені көріп тұрсаң не жейді енді? Таңертең отырып береді бір ведро, кешке бір ведро отырып береді. Халықтың да жағдайы мәз емес. Малдар міне сүт те жоқ. 60-70 бас семья осы малдың арқасында күндерін көріп отыр. Әрбір семьяның арасында 4 баладан 3 баладан бала шағалар бар. Әр 60-тай әйел балдары ертеңгі күні жұмыссыз қалады дейді отыр. Онымен бірге балаларын қалай асыраудың бәрі күнделікті проблемаға айналып отыр. Малайдайтын өріске зар халық шу шықпас бұрын ірі қараларын ауылдағы мазардың қасына шығарған екен. Сондықтан әкімдік 70-ке жуық отбасына өзге жайылым берген, бірақ жұрт жерге жауапты әскери бөлімінің басшылығы әкімдік үйлестіріп берген жерге келуге тыйым салғандарын айтады. Әкімшілік бізге участок берді, бергенмен ол участокқа біз өте алмай жатырмыз. Неге десеңіз, ол участок өзі воинский часть арқылы өтеді.
Ал жаңа жолға жауапты Қазавтожол мекемесі бар кінәні тұрғындардың өзіне сұрат айтуларынша тас жолдың құрылысы басталмай жатып өткізілген тыңдалымдарға халық қатыспады. Егер жұрт өтініштерін уақытылы білдіргенде әрі қараға арналған жол белгісі қойылар еді дейді. Общественное слушание дейді ғой. Сол общественное слушанияда жаңағы адамдар өздері келмейді. Сол келмеген себепті бұл мәселе шешуін таппай қалған. Қалай болғанда да Қазавтожол мекемесінің басшылығы жол белгісі қойылмайды деп кесіп айтты. Енді мәселені жергілікті билік, яғни Теміртау қаласының әкімдігі шешетін болады. Ал ондағылар әзірге тиісті органдарға хат жібергеннен басқа әрекет жасамапты. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қабаған итке талану оқиғасынан арты қылмыстық іске ұласты. Кейін анықталғандай, тал түсте адам талаған төрт аяқты кездейсоқ емес, өз иесінің бұйрығымен жәбірленушіге тап берген. Қасақана жасалған әрекеттің салдарынан итке таланған азамат орта деңгейлі жарақаттар алып, ауруханаға жеткізілді. Оқиға Михайлов ауданында орын алған. Жанжалдасық болған екі азаматтың бірі мас күйде болып, қолындағы байлаулы итін әдейі босатып жіберген. Өшін иті арқылы алмақ болған азамат жәбірленушіні талатып, ақыры ауыр жарақатпен аяқталған. Қазіргі таңда күдіктінің әрекетіне қатысты қылмыстық кодексінің 107-ші бабы 2-ші бөлігі 5-ші тармағы бойынша іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу шаралары жүргізілген. Қасақана бұзақылық жасаған үшін күдікті 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Деген азаматшаны қайшы әрекеттері 107-ші бабының 2-ші бөлігі 5-ші тармағы бойынша сараланған. Яғни бұзақылық ниетпен басқа адамға орташа деңгейдегі дене жарақатын келтіру. Сотқа дейінгі тергеп тексеру барысында бұ деген азаматша өзінің кінәсін толық мойындап, шынайы өкінген бұл істеген әрекет бойынша. Мұғалімдердің тамыз мәслихатында биылғы жылы аймағымыздың білім жүйесіне енгізілетін жаңалық өзгерістер айтылды. Ол өзгерістерді білім министрлігінің өкілдері баяндап берді. Жиын барысында дәстүрлі түрде өткен жылы атқарылған істер мен алдағы жоспарлар да пысықталды. Ерлан Қошанов келесі жылы аймағымызда білім жылы болатынын атап өтті. Шара аясында инклюзивті білім беруді дамыту, инновациялық технологияларды енгізу, педагогикалық кадрларды жеткілікті деңгейде дайындау және үш тілділік мәселелері қарастырылды. Конференцияға аймағымыздағы түрлі білім мекемелерінен педагогтар жиналып, Астанадан да өкілдер келді. Жиналыс онлайн режимінде өткізіліп, оған 5000-дай адам қатысты. Білім және ғылым министрлігі өкілінің айтуынша, биылғы оқу жылына министрлік ерекше өзгерістер енгізген жоқ, алайда өткен жылғы қабылданған бағдарламаларды дамыту қажет. Білім саласындағы ең маңызды мәселелер бойынша шешімдер былтырғы оқу жылында қабылданды. Биыл сол жұмыстарды тек әрі қарай жалғастырамыз. Конференцияны облыс әкімі Ерлан Қошанов ашып, ұстаздарды жаңа оқу жылының басталуымен құттықтады. Сонымен қатар білім саласынан жасалатын көмекті де баяндап берді. Атап айтқанда, оқушылар қыстың күнгі аяз бен борандарда елді мекеннің бір шетіндегі мектептерге жаяу баратындықтан ата-аналар қатты алаңдайды. Сондықтан шағын қалалар мен аудандардағы білім мекемелері автобустармен қамтылмақ. Оған қоса шалғай ауылдардағы балалардың мектепке баруындағы қауіпсіздік шаралары да ескеріледі. Сондай-ақ облыс әкімі жергілікті шенеуніктерге балалардың инклюзивті білім алуына жағдай жасауды ескертті. В этом году мы основной акцент сделали на ремонт. Біз биылғы жылы автокөлік жолдарына баса назар аудардық, сондықтан мектептерді жөндеуге аса қаржы бөлінбеді. Келесі жылдан бастап мектептерге қомақты қаржы бөлеміз. Онда ауысымен оқитын білім ордаларын ретке келтіру, жылыту орталықтарын жөндеу, абаттандыру жұмыстарына көңіл бөлеміз. Білім басқармасы басшысының айтуынша, өңірде мектепке дейінгі білім беру қызметі жандана түскен. 2019 жылы 3 жастан 6 жасқа дейінгі бар баланың балабақшаға баруына жағдай жасалмақ. Сондай-ақ шалғай ауылдардағы мектептердің де жағдайы назардан тыс қалмайды. Бәсекеге қабілетті болу үшін біз сұрақты бүгін мектеп өзгеру қажет пе, қажет емес пе деп қоймай, бұл өзгерістерді қалай тиімді жолдармен енгіземіз деп ойлануымыз керек. Бүгін жалпы білімге деген көзқарас ата-аналар тарапынан күрт өзгеруде, оны барлықтарымыз өздеріңіз байқап отырған шығарсыздар. Мысалы, бірталай елді мекендерден жақсы жұмысы бар, жақсы жалақысы бар, жақсы жалақы алып отырған адамдар сол жұмысына да қарамай, балаларын оқытамын деп, жақсы мектеп іздеп басқа қалаларға көшуде.
Аймағымызда келесі жыл білім жылы болып аталмақ. Жоба аясында бюджеттен балабақшалар мен мектептер жөндеуге қомақты қаржы бөлінбек. Биыл білім мекемелерін жөндеуге 5 миллиард теңге аударылған. Осынша қаржы аударылғанымен ескі ғимараттардың әлі де есік терезесі жылыту қазандығы мен құбырлары жөндеуді қажет етеді. Менің әкімдерге айтарым, тек пандустар орнатып қана шектелмей, функционалды парктер жасап, ең басы дефектологтар мен логопедтарды дайындауды көбейту керек және оларды білім ошақтарына орналастыру қажет. Жиын барысында облыс әкімі мектепке жаңа электронды жүйені енгізуді және балабақшаға кезекке тұрғандарды электронды кезек бойынша белгілеуді тапсырды. Бұл жүйе ата-аналардың уақытын үнемдеп, мектептерге артылған жүкті жеңілдетпек. Ағымдағы оқу жылында кейбір білім ошақтарында балалардың талантын ұштау жобалары мен интеллектуалды кабинеттер ашылып, интеллектуалды ойындар ойнатылмақ. Сондай-ақ футбол сабағы қосымша пәндердің қатарында сабақ кестесіне кіргізілмек. Біз балаларды жаппай спортпен шынықтыруға күш саламыз. Біз чемпионаттардан көріп жүрміз. Исландықтар көп жағда жеңіске жететінін. Мен футбол көрермені ретінде ағылшынның Испания футбол командаларының ойындарын қызыға көремін. Сондықтан мектепте де спорт ойындарын футболды дамытуға болады ғой деп ойлаймын. Білім саласында республикаға қарағанда біздің облыста көптеген жаңалықтар енгізілген. Соның бірі айқын бағдарламасы бойынша 4-90-ның қорытындысында балалар тест тапсырады. Биылғы оқу жылында республикалық халықаралық олимпиадалар мен сайыстарда жеңімпаз атанған оқушылар мен оларды дайындаған ұстаздарына көтермелеу шаралар жасалмақ. Оған қоса үш тілде білім беру жүйесі де қалыпты жүргізіледі. Жиын соңында еңбек сіңірген педагогтар марапатталып, медальдар мен мадақтамалар тапсырылды. Конференцияға жас мамандар да қатысты. Жас педагогтар дипломмен ауылға бағдарламасы мен елді мекендерге барып, Шалғайдағы ауыл мектептердің деңгейін көтеруге атсалыспақ. Мен осы жылы Қарағанды мемлекеттік университетін осы жылы аяқтадым. Әлеуметтік педагогика және өзін-өзі тану мамандығы бойынша өзімнің жұмыс жолымды өзі оқу бітірген мектебімде Ұлытау ауданында жұмыс істегелі жатырмын. Осы бағдарлама барлық жас мамандарға көптеген мүмкіншіліктер береді деп ойлаймын. Кеншілер мәдениет сарайында өткен тамыз мәслихатында инновациялық көрме көрсетілді. Онда оқушылардың қолдан жасаған заттары да жаңа техникаларда қойылған. Тағы бір айта кетерлігі, биылғы оқу жылы 42-тің 2-сінде басталады. Себебі күздің алғашқы күні қасиетті Құрбан айт мерекесіне сәйкес келгендіктен бұл күн еліміз бойынша демалыс болып жарияланған. Жаңабек Нарып, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылы ауа райының ыстық жауын шашыншыз болуына байланысты Қарағанды облысы аумағында өрт шығу қаупі күрт артқан. 2017 жылдың жаз маусымында аймақтағы ауа температурасы күндіз 48 градусқа дейін жоғарылап, жауын шашын мөлшері былтырғы жылмен салыстырғанда 3 есе төмендеген. Салдарынан 300-ден аса өрт тұтану оқиғалары тіркелген. Қарағанды облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше жыл басынан бері облыс аумағында 345 табиғи өрттердің тұтануы тіркелген. Оның 10-ы орман өрті, 22-сі дала өрті. 20-шы тамыз бен 22-шы тамыз аралығында Ұлытау ауданында болған ірі дала өрті қауіптің әлі сейілмегендігін көрсетеді. Абырой болғанда Қарағанды облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бөлімшелері өртті дереу өшіріп, мал мен адам шығыны тіркелмеген. Мамандар шабындық маусым аяқталғанша дала аумақтарында барынша сақ болуға шақырады. Әсіресе бізде Жаңарқа ауданында, Нұра ауданында, Ұлытау ауданында қазіргі таңда мынау күндердің ыстық болуына байланысты өрт сөндіру жұмыстары болды. Осыған байланысты біз тұрғындардың назарын аударғымыз келетініміз табиғат саясына шығып демалыс кезінде, сондай-ақ қазір мына шөп шабу, егін ору оқиғалары қазір бізде ауылдардың барлығында егін орылып, шөп шабылып жатыр. Мынау өздерінің ауыр техникаларының от басқыш дейді, яғни глушительден шыққан өрттерін бақылау. Сондай қарапайым ғана далаға шыққан уақытта қауіпсіздік ережелерін сақтаса екен деген ұсынысымыз бар. Дала өртінің шығуына бірден бір себепші адами факторлар, бейберекет өшірілмей тасталған темекінің тұқылы, сіріңке, демалыс кезінде от шағып сөндірмей кету, тіпті қарапайым өрт қауіпсіздік ережелерін білмегеннің өзі өрттің шығуына келіп соғады. Қазақстан Республикасының жер кодексінің 65-ші бабына сәйкес жер учаскелері мен жер пайдаланатын меншік иелері қоршаған ортаға зиян келтіруді жібермеуі тиіс. Сондай-ақ жерлерді сақтау бойынша тиісті шараларды жүзеге асыруға міндетті. 65-05 әскери бөлімінде кинологтар байқауы ұйымдастырылды. Сайыс бірнеше күнге созылады. Байқау барысында тәртіп сақшыларының төрт аяқты серіктеріне есірткі салынған сөмкелерді анықтау, мылтық ұстаған қылмыскерді құрықтау және автокөлікте жасырынған марихуананы табу тапсырмалары берілді. Шара барысында қызметтік іздестіру иттерінің қабілеттері мен кинологтардың шеберлігіне баса назар аударылды.
Әсет Байсөгіров кинология саласын деңгейін анықтайтын сайысқа бұл үшінші мәрте қатысып отыр. Динай есімді қызметтік иті оның сенімді серігіне айналған. Осы уақытқа дейін төрт аяқты досымен бірге бірнеше қылмыстарды әшкерелеген. Кинологтың айтуынша дүниежүзінде иттердің сезу қабілетін алмастыратын техника әлі ойлап табылған жоқ. Сол себепті де қызметтік иттер жауынгерлік тапсырма орындау барысында және қылмыстың алуда үлкен септігін тигізеді дейді маман. Қызметтік иттермен жұмыс істеп жүргеніме үш жыл болды. Өзімнің қызметтік итім нарко іздестіруші неміс овчаркасы. Оны өзім күшік кезінен алып, өзім үйретіп, дайындап. Сонымен үлкен біраз жетістіктерге жеткен жатырмыз. Қызметтік итті мен пайдаланды кезінде Теміртау қаласында ішкі істер органдарымен бірге есірткі заттарын анықтау кезінде героин, сонымен қатар марихуана сияқты есірткі заттарын таптық. Сайыс барысында иттерге есірткі жасырынған сөмкені анықтау, мылтық ұстаған қылмыскерді құрықтау және автокөлікте жасырынған марихуана өнімдерін табу тапсырмалары берілді. Жарыс барысында қызметтік иттер өздерінің сезу қабілеті жоғары, кәсіби қабілеттері үздік екенін дәлелдеді. Кинология қызметінің басшысы Альмер Файласовтың айтуынша, Астана қаласындағы халықаралық экспо көрмесінде сөмкелер мен көліктерді тексеру кезінде мина іздестіруші иттер үлкен жұмыс атқарған. Соревнования выполняются следующие нормативы. Это досмотр транспорта. Сайыс барысында қызметтік иттер ғимараттар мен көліктердегі марихуаналарды іздестіреді. Қылмыскерлерді ұстап сөмкелерді жасырылған есірткі түрлерін анықтайды. Сондай-ақ кинологтардың қызметтік иттерге сөзбен іс-қимылмен көрсетіп тұрған әрекеттері де сайыста бағаланады. Республикалық деңгейде ұйымдастырылған сайысқа Қазақстанның әр аймағынан келген 8 команда қатысты. Жарыс ағымдағы жылдың 21-25 тамыз аралығында өтеді. 25 тамыз күні сайыстың қорытындысы белгілі болып, үздік кинолог мамандары мақтау қағаздары мен медальдермен марапатталады. Ал қызметтік иттерге ойыншықтар мен дәмді тамақтар беріледі. Айдана Несіпбай, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алтапар кентінде бір шаңырақ астында атты алғашқы көшпелі слет өтті. Форумға этномәдени орталық жастары мен Қарағанды мемлекеттік университетінің белсенді студенттері қатысты. Екі күн бойы қатысушылар келеңсіз туындаған ұрыс-керістерді шешу жолдарын табиғат аясында қарастырады. Сонымен қатар мұнда жастарға өздерін әлеуметтік тың жобаларын ұсынуға да мүмкіндік берілді. Қарағанды қаласының тұрғыны Азами Расулова көшпенді форумға алғашқы рет қатысып отыр. Азами Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің студенті. Сонымен қатар бойжеткен Қазақстан халық ассамблеясының жастарының үйлестіруші кеңесінің мүшесі. Түрік қызының айтуынша қаламыздың көптеген жастарының әлеуметтік жобалары қолдау тауып баршаға мәлім бола бермейді. Сол себепті де мұндай жиындарды жиымдастырса екен дейді Азами. Ұлттым түрік. Біздің мемлекетімізде адамдың ұлтына қарамай ешқандай шектеу қойылмайды. Бұл мен үшін өте маңызды. Мен Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің студентімін. Университетте оқып, ел ішіндегі сондай-ақ шет елдердегі ғылыми конференцияларға қатысамын. Осы жағдайлар мен сияқты жастардың дамуына, өз мақсаттарына жетеуіне зор әсер етеді. Бүгінгі форум мен сияқты студенттерге өте пайдалы. Әрине, бұның бәрі елбасымыздың дана саясаты арқасында мүмкін болып отыр. Біз елбасымыздың сенімін атқарамыз. Бір шаңырақ астында атты форумның бір ерекшелігі табиғат аясында бейресми форматты өтті. Себебі бұл жастарға бір-бірімен жақын танысып, еркін араласуға үлкен мүмкіндік жасайды дейді ұйымдастырушылар. Екі күндік слеттің жоспары өте ауқымды, жастарға барлық уақытты қызықты әрі пайдалы етіп өткізуге бағытталған. Жиынның алғашқы күні түрлі шеберлік сабақтарына арналды. А ваши друзья – это ваш капитал, он всегда будет с вами. Если это настоящий друг, вы упали, поднялись, вот он никогда не засмеется. Но он вам вот на данном отрезке пути меньше поможет, чем ваш друг. Көшпенді слетке аймағымыздың барлық өңірлерінен 30-дан аса жастар жиналды. Форум тапар демалыс орында өтіп жатыр. Жиынның басты мақсаты мәңгілік елдің құндылықтарымен, принциптерімен қатысушыларды таныстырып, халықаралық достастықты нығайту дейді ұйымдастырушылар. Мәңгілік ел идеясын жүзеге асырудағы бір шаңырақ астында деп өзі форум айтып отыр ғой, осы қалыптық
жастарымызға кешегі елбасымыздың сәуір айындағы бағдарламасына сәйкес, яғни рухани жаңғыру деген міне бүгінгі күні осы туған жерге өз отанға деген соның тарихқа елге жерге деген махаббат, келешекті тілге деген махаббат соның барлығын қалыптастыруда бүгінгі күні әрбір жас өзі бойынан сезіну керек, білу керек, келесі өзінің қатар жастарына үйрету керек. Өйткені біз әрқайсымыз білеміз, кеше 25 жылдан артық тәуелсіздікте өмір сүріп жатсақ та, ол тәуелсіздік бізге оңай жолмен келген жоқ. Сондықтан революциялық дамудың бізге ешқандай қажет жоқ. Эволюциялық жолмен дамудағы бүгінгі күні рухани жағдайда рухани жаңғыруды айтып отыр ғой, соны жастар өздері түсініп, тек қана оқу емес, өздерінің жұмыстары арқылы үлестерін қосу керек. Форумның екінші күні ассамблея мүшелері өздерінің әлеуметтік жобаларын презентация арқылы көрсетеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, слетті ашық аспан астында табиғат аясында өткізу алдын ала жоспарланған, себебі күнделікті күйбең тіршіліктен алыста жастар жаңашылдықтарды бойларына тез сіңіріп, өздерін көрсете алады дейді. Сонымен қатар шеберлік сабағының бірінші күнінің соңында қатысушылардың барлығына сыйлықтар табысталып, естелік суретке түсті. Аяжан Ералықызы, Жасыл Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қала тұрғындарының назарына ертең 24-ші тамыз күні қаламыздың бірнеше көшелерінде ауызсу болмайтынын ескертеміз. Атап айтсақ, экранда көрсетілген көшелерде су құбырларының жөнделуіне байланысты су беру уақытша тоқтатылады. Қарағанды су компаниясы туындаған қолайсыздықтар үшін кешірім сұрай отырып, бір тәулікке жететін ауызсу қорын жинап алуды ескертеді. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан табыласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.